Assalamualaikum insta dostlar. Men bugun meki Көк базар жақта жүрмін. Бүгін ойын кішкене шартын өзгертейін деп отырмын. Өйткені көптеген ұсыныстар түсіп жатыр. Жоқ, өтірік ойнатып жатсыз ба? Неге әлі ешкім ұтпайды деген. Сондықтан кішкене ойынның шартын өзгертеміз. Кеттік онда бастаймыз. Енді аяғына дейін көреміз. Өйткені ойынның шарты не құпия екенін өздеріңіз куә боласыздар. Кеттік онда. Менің атым Қожаның көрдіңдер ғой кино, не? Көрдіңдер ме? Менің атым Қожада, досының аты кім? Досының аты? Менің атым Қожада. Досы болады ғой ұзын бойлы. Білмейміз. Онда неше? Қожаның өзін қастастары не деп атайды? Қожаның өзін қастастары? Иә, менің атым Қожада. Ой, оңай сұрақ қой, бірақ сұрақ қойып жатыр едім. Бірақ сұрақ қойғам, қабая. Бір-екі ауыз сөзге тартайын сізді. Есіміңіз кім? А? Неменеге аласыздар? Саған сұрақ қояйын деймін. Не сұрақ? Оңай сұрақ. Қазақша. Ойын ойнаймыз. Келістік па? Неге? А? Ол немене бір-екі минуттық нәрсе ғой. Отырсаң ақша беремін. А? Енді өздеріңіз куәгер болып жатсыздар, инста достарым. Адамдардың бәрі жасық па, жоқ жұмыстан шаршап келе жатыр ма, жоқ сабақтан бастар ашып жүр ма, білмеймін. Тек оңай сұрақ қойып, жаңағы тиын тарата салайын дегем. Көріп отырсыздар өздеріңіз. Енді тағы бір-екі адамдарға барам, көрем. Сұрақтарым өте оңай. Апа, қалыңыз қалай? Жақсы. Ауырып отырсыз ба не? Иә, тамағым ауырып отыр. Тамағыңыз ауырып отыр ма? Мен сізге бір сұрақ қояйын. Оңай сұрақ қоям, қорықпаңыз. Жасыңыз нешеге келді? 55-тен. 55-тесіз ба? Дұрыс, жауабыңыз дұрыс. Мен жоқ сол бәтте тұрған. Жарай. Бір оңай сұрақ қояйын саған. Жауап бересің ғой? Мұсылманның маласың. Дұрыс. Жылқыда не болмайды? Өт болмайды. Осы бір сұрақ жетеді. Алла разы болсын. Алла жазды. Болмайды деді сөзді. Прогулка ма? Жоқ, моншадан шығып жатқам, буым бұрқырап. Жеңіл буыңыз бен. Онда киіп алыңыз. Моншадан шықпай жатсаңыз. Моншадан шықсаңыз киіп алыңыз. Қандай бұл передача? Есіміңіз кім? Ерсайын. Ерсайын, жақсы ат екен Ерсайын. Сіз танимын ғой? Иә. Мен сізге екі сұрақ қоямын. Үшеу емес, екеу болсын. Екеуіне жауап берсеңіз, мен сізге 5000 теңге берейін. Келістік па? Енді сіз біледі-ау деген сұрақты қояйын. Мынау ең ұзақ хандықты қайсы хан ұстап тұрды? Ең ұзақ хандық бізде. Ең ұзақ хандықты Хақназар болар деп ойлаймын. Дұрыс. Бір сұраққа жауап бердіңіз. Ал енді жаңа бір жігіттерге қойып едім, білмей қалды. Ең алғашқы қазақтың газеті қай жыл шықты? Ең алғашқы газет Орал облысы Орда ауданында атын ұмытып тұрмын. Қай жылы шықты? Ол где-то айтайын. 1908 жыл ғой деймін, шамамен. Атында есіңізге түспей тұр? Екпін деген сияқты. Қазақ газеті ғой. Қазақ газеті. 13-ші. Сол Ордада шыққан да? Орал облысының. Жоқ, 13-ші жыл шыққан қазақ газеті. Қабая екіншісіне ұтылып қалды. 2000 теңге зарабат еттім ғой, бірақ та айтады дейді. 2000 теңге ма? Жарайды мынаңыз. Қоға рахмет. Жеңіл буыңыз ба? Дұрыс айттым ғой.